Ақтау қаласындағы 66-56 әскери бөлімінің сарбазы оқтан жараланды. Биыл күзде Жамбыл облысынан шақыртылған сарбаз тәртіппен түзеу мекемелерінің бірінде күзетте тұрған жерінде қолындағы қарумен өзіне оқ атқан. Жедел ауруханаға жеткізілген оған операция жасалды. Рота командирлері оның тәртібі жақсы екенін айтады. Оқыс жағдайдан соң да сарбаз азаматтық борышын өтеуді жалғастыра беретінін жеткізген. Қазір осы дерек бойынша әскери прокуратура тергеу жүргізуде. Біздің бөлімшеде ол тексеріліп, ота жасалды. Қазіргі таңда науқас хирургия бөлімшесінде оның іш қуысына зақым келмеген, оқ сырттан өтіп кеткен. Неправильно обращение с оружием, нарушение мер. Сарбаздың қаруды дұрыс қолданбағаны белгілі болып, қауіпсіздік шараларын сақтамаған, оның өзін өзі ату ойында болмаған, оқпен ойнады деген осы. Ешкімге шағымы жоқ, абайсызда болған жағдай деп түсіндіреміз.